Алахмыл облысында калачыға барған қонақ ұйқышылдық ауруына ұшырады. 40 жастағы Алексей Гомның аталған ауылда қайненесі тұрады екен. Наурыз мерекесіндегі демалысты таза ауада өткізейік деген ниетпен барған отбасының отағасы ойламаған жерден белгісіз дертке душар болған. Қазір аталған науқас Көкшетауға жеткізілді. Ол ұйқыға кеткен кезде тек көз алдында қара түнек болғанын айтады. Ихушылдық дертіне шалдыққан 37-ші науқас Алексей Гом қалачылық емес, Есіл ауданының тұрғыны. Ол отбасымен наурызда құпия дерт жайлаған ауылда тұратын енесіне қонақ болып барған. Ол ұстың олы күні туысқандарымен демалысты тазауыда өткізеді. Келесі күні кешкісін компьютердің алдына отырған ол сол жерде ұйқыға кетіп, тек бір тәулік өткен соң оянған. Кешке компьютерде жұмыс істеуге отырғанмын, алдымен көзімнің алды қарауытып, кейін түк көрмей кеттім. Бір көзімді ашқанымда дәрігерді байқадым. Ол бәрі жақсы болады деп айтып жатыр екен. Онан соң тағы есімнен танып қалыппын. Күйеу баласының ел аузында жүрген ұйқышылдық дертіне шалдыққанын алғашқы болып медицина саласында 30 жылдық еңбек өтілімі бар енесі аңғарған. Бұған дейін бұл дерт науқастың жары мен енесінен байқалған. Бірақ уақытша ұйқыға кетпегенімен олар бір аптаға дейін ұйқы құшағында жүрген. Яғни адамдармен тілдесіп, шаруаның барлығын істегенімен өз-өздеріне келген кезде естеріне ештеңе түсіре алмаған. Алексейге де алдымен Есілде ем көрсетілген. Одан соң бірден облыс орталығына жеткізіліпті. Қазір науқастың жағдайы қалыпты дейді дәрігерлер, бірақ толық сауығып кету үшін әлі де ауруханада бола тұруына тура келеді. Единственный тот промежуток времени, когда он заболел, конечно, он не может его точно охарактеризовать. По результатам вот этих обследований, эти пациенты, мы проводим сейчас более углубленное обследование. Ал Алексей болса, қалачылықтардың бұл ауруды бұрынғы уран өндірісімен байланыстыратындығын айтады. Ол өзінде радиацияның шығынына ұрынғандардың бірімін деп есептейді. Қазір науқас өзін жақсы сезінгенмен ұйқыда болған сәтін әлі де есіне түсіре алар емес. Осыдан бір апта бұрын Ақмола облыстық ауруханасында 2 тәулік тұяқ серіппес ұйқыға кеткен Игорь Самусенкоға да көмек көрсетілген еді. Ильмара Салихин, Форум бюро, Ақмола облысы.